Myself. Gotta take the time and cut 'em off. I need help. I know how to make the girl go crazy when you treat her like you're number one, baby. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Ислам Бро Ютуб арнасы. Достар, менің Ютуб арнама қош келдіңіздер, достар. Так, достар, мен қазір просто примерно келтіріп. Так, достар, мен қазір для интереса сіздерге мынадай ертеңгі түсіретін видеомды айтып кетейін, достар. Оны комментарияға жазудың қажеті жоқ, мен өзім ойландым, таптым. Достар, ертең менімен кім ойнағысы келеді, кімде комната бар, достар, сол менің ВК, барлық менің подписчиктерім, достар, по-братски менің ВК парақшама тіркелеміз. Және, достар, мен ВК группа ашам, өзімнің YouTube группамда, яғни ВК группа ашамыз, достар. Сода мен сол кезден бастап, достар, мен в общем, достар, тих, не деп кеттім. Короче, достар, самое главное, ертең кімде комната, менің подписчиктерім барлығы маған заявка тастаңыздар, достар. Стопудово бәріңізді қабылдаймын, достар. Мен подписчикке тықпаймын, мен өзім друзья жинаймын, достар. Яғни сендер менің подписчигімсіңдер, сендер алтын, типа алтын адамсыңдар мен үшін. Сондықтан, достар, мен сіздерді, давайте, енді маған подписаться етіңіздер Ютубқа. Тағы да достарыңыз болса, менің каналыма шақырыңыздар дегендей. В общем, енді бір мәнісі бар, достар. Так, достар, енді тағы да айта кетейін. Короче, достар, ертең, достар, каналда бізде түсте видео шығады. Соған кім қатысады, менің ВК группама, ой, яғни менің жеке ВК парақшама личный сообщенияға маған жазыңыздар, мен қатысамын деп. И маған спонсорлар керек, достар, спонсорлар. Достар, ол ары шетін ақшасын енді қазір айтпай ақ қояйын, видеода енді болмайды, мен үшін болмайды, достар. Сондықтан енді бір мәнісі болар. Ал кеттік, достар, енді жазыламыз. Содан кейін, достар, ВК-дан жазамыз, достар, ертең видеоға кім қатысады, кім қатыспайды. Ал так что кеттік, достар, бастаймыз.